Алтай мемлекеттік университетінің екінші курс студенті. Сұлтан Махмұт Торайгыров. Туған тілім, ана тілім. Туған тілім, бабам тілі, өз тілім. Туған тілім, анам тілі, өз тілім. Туған тілім, далам тілі, өз тілім. Туған тілім, адам тілі, өз тілім. Туған тілде сыры терең жаным бар. Туған тілде үнім менен сыным бар. Туған тілім тіл болудан қалса егер, жүрегімді суырып ақ алыңдар. Қадыр Мырзалиев, Тілдің туы. Тілсіз келген білімнің түбі нағыз қығылық. Кесерегесін тілімнің көтеремін ту қылып. Жырға қосып алауын, жалындаған от қыздым. Жүректің де қалауын тіл арқылы жеткіздім.